кішкентай бірінші сыныптардың бәрін әліппемен қоштасу мерекесімен құттықтайықшы. Ол әрине үлкен қадам. О, есіме түсіп кетті. Не есіме түсті? Бірақ ұмытып қалдым. Ойланшы, қызық нәрсеме де? Өте қызық. Қап. Тұра тұр, есіңе түсіруге көмектесейін. Элизабет? Мәнерлеп сырғанаудан әлемге танылған Элизабет Тұрсынбаеваны біздер мақтан тұтамыз. Ол Францияның Ницца қаласында мәнерлеп сырғанаудан өткен халықаралық турнирде алтын жүлдеге ие болды. Қызылордалық кішкентай спортшы көк айдында әсем әуенмен мың бұрала билеуге 4 жасынан бастап машықтанып келеді. Выступать здесь первый раз? Жарыс маған өте қаттынады, керемет әсер алдым. Көрермендер де жылы лебіз білдіріп, қолпаштап жатты. Бұл менің Қазақстанда алғаш рет өнер көрсетуім. Бәрі жақсы өтті. Фигурное катаниядан чемпионаты болғаныма қуаныштымын. Менің қызым Тұрсынбаева Элизабет өзі 10 жылдан бері Москвада дайындық болып, былтырдан бері біз Қызылорда облысында осында Қазақстан чемпионатында Қызылорда облысынан ал халықаралық турнир Гран-при чемпионат мирада біз Қазақстан елінің атынан шығып жүрміз. Әпкеміз Францияда өткен халықаралық турнирдің жеңімпазы болды. Жарысқа 9 мемлекеттен 17 спортшы қатысқан. Биылғы жылдың өзінде ол 4 мәрте халықаралық турнирдің чемпионы атанған. Гран-при жарыстарының күміс және қола жүлдесін еншіледі. Элизабет халықаралық түрлі додаларға қатысып, басқа елдерде мемлекеттік әнұранымыз шырқалып, көк байрағымыздың көтерілуіне себепкер болды. Элизабет жақында Италияда ұйымдастырылған Мирана Куб халықаралық турнирінде 6 медаль жеңіп алды. Ал келесі жылдың наурыз айында Эстонияның Таллин қаласында өтетін әлем чемпионатында бақ сынайды.